sonu sol hazırgı alemnin kasiretine aynalgan. Ülken adamzattın uayımına alan dağına aynalgan Aral Teñizdiñ jağasında o sol bir şalkı batkan kezinde, tolumdu kezinde ömür süre bakıtı buyurdu. Sol bizdin mına edebiyetke tüskön jolumuzdı menin aykındaушы bir ülken faktor boldu. Al endi ol onday jerde kiyal kumau, bir kızıktardı izdemeu, bolajakka erekşe bir közkaraspen janjakka karamau mümkün emes siyakta edi. Arine er kimnin de tuğan jeri dala bola ma ol, tau bola ma, baska bir bizim keng ülkemizdin, keng baytak jerimizdin, baska da bir ortası bola ma, öris koy bäri. Hasiyeti mol, er kimge sonday bir kuvat beredi, misal tau bolasa tauga karap öset deydi. Dala balası кең қиялға жақын болады дейді. Атқа, жүйріктікке. Ал енді біз теңіз жағасында сол романтика деген бір құбылысқа бейім болдық. Соны жақсы көрдік. Соның арнасына түсіп кеткенімізді өзіміз де сезгеніміз жоқ. Экология деген мәселені қазір біз қорықпай батыл айтамыз. Ол қазір өміріміздің бір құрамдас бөлігіне айналып кетті. Ал енді шынында да осыдан 50-60 жыл бұрын экология деген сөз анау КСРО деген алып империяның ұғымында жоқ болатын. Жалпы былай адамдар өмірінде өмірге дұрыс көз қарасты, игі ізгілікті көз қарасты адамдар өмірінде ол ұғым болды. Оны жоққа шығаруға болмайды. Өйткені бостан босқа естің алдында өсіп тұрған бір талды, я айдалада өсіп тұрған бір ағашты, я бостан бос кетіп бара жатқан бір тіршілік иесін жоқ қылу ол адамгершілікке имандылыққа жатпайды. Міне бұл экологияның негізгі базис ішкі әсіресе қазақ ұғымында табиғатты аялау меніңше пайдалануды да білді және аялау да біздің дәстүріміздегі болған нәрсе ғой. Бірақ дегенмен экология деген ұғым ол кезде болған емес. Бұны мен кейін түсіндім. Кейін экология деген аттар, эколог деген ұғымдар шыға бастады. Оның алғаш қарлығашын жаңа өзіміз сол ұмтылып жүріп өзіміз бастаған сияқтымыз. Солай болуға тиісті еді. Өйткені қанша КСРО деген алып империя керемет ұрандармен қанаттанған империя болатын, ел болатын сондай. Ол елде жаңағы адамды биіктерге әрине тіпті отқа суға бастайтын ұрандар көп болды. Ал енді соның арасында жаңағы жоқ экологияның ұғымынан өзіміз ішімізде сол ұрандардың астарында сыртында жатқан шындықтарды көру арқылы соған өзімізді өзіміз анау рухани негізгі базистердің принципінде қайрап өзіміз келдік деуге болады. 1967 жылы Қазақстанда бір ғана танымдық ғылыми журнал болды, Білім және еңбек деген. Соған көз алдымызда кетіп баратқан Арал туралы бірінші мақала жазуға тура келді, штатпады. Өйткені ел жердің анандай жағдайы қаншама қызыл ұрандар болсын, қаншама үгіт насихат болсын, бірақ көз алдыңдағы көрініп тұрған шындық және сенің шаңырағыңа, ата-анаңа қиянат жасағандай бір шындықтар бәрібір ана ұрандар оны жауып кете алмайтын еді. Сол шындықтардың жүрекке батқаны сондай, жанға тигені сондай, Арал туралы мақала жазуға тура келді. Әрине мен бір батырлық, ерлік деген ұғымдарды ол кезде, осы кезге дейін ондай батырлық, ерлік деген ұғымдар адамның менің санама келген емес. Егер сенің сол бастап айтқаның, жазғаның, сөзің, тұғырың, өзіңнің трибунаң шындықпен шендесіп жатса, оның ішінде батырлықта болуы мүмкін, шыншылдықта болуы мүмкін, тіпті даналықта, үлкен философияда болуы мүмкін. Міне сонан бастап Арал тағдыры, ел жер тағдыры, жаңа бір сөзім айтқанда экология деген ұғымға сиятын мәселе менің тағдырым айналды, шығармашылығымды айқындады. Мейлі ол көркем көсем сөз публицистика, журналистикада болсын, әдебиеттегі кейінгі көркем ой пайымдауларда болсын, ол сарын менімен үнемі бірге жүріп отырды және ол менің басты анықтаушы бір бағытыма айналды. Өз жөндеуші, өз жұбын жұптаушы, өз жоғын жоқтаушы көп қой мына заманда. Ал енді әдебиетте бағыт жоқ деген пікір ұғым жалпы
Şındıqa keledi. Şındıqa keletini ədəbiyyat bizim qoğamının quramdas bölügü, qoğamının ünü sözü retinde qoğamdan bölük kete almaydı. Qoğamının özü osı soñğı özimizdiñ 30 yıllık tarihimizde bağıtın öte kıyındıktarmen aykındadı. Biz Kazakistan degen el şınını aytayık, keşegi imperiyadan tarağan tәуелсіз елдер достастығындағы бір батыл бастамалы ізденімпаз жақсы елге айналдық. Біз кешегі тарихымызда өте жасып қалған, тапталған, шынында да рухы тапталған, үнсіз көнбіс бір сондай құбылыс едік ел ретінде. Әдебиет соның құрамдас бөлігі ретінде өз бағытын айқындауда өте қиындықтарға тап болды. Және сол кезеңнен әлі де қинала арылып шығып жатыр, ол әлі жалғасуда. Сондықтан да мен осы кезеңде жазған өте бір үлкен көлемді дүние, қиналыстан туған дүние, абыржы деп атадым. Абыржы деген өтпелі кезең. Бағытын айқындауы өте қиын кезең бір. Ол Арал теңізінің жағасындағы балықшылардың абыржысы емес, қоғамның абыржысынан біз қинала өтіп жоғалтқанымыз да бар, тапқанымыз да бар. Сол бағытты айқындау мінекей біздің мойнымызға түскен міндет болды. Bizden keyin ұрпақ та оны жалғастырып, әлде де қалыптастырар деп ойлаймын. Бірақ Құдайға шүкір деу керек. Бұл бағытын айқындау деген кезең түсіне білген адамға, әсіресе әдебиет үшін, руханият үшін өте қызық кезең. Өйткені бұл кезеңдерде қалыптан тысқары құбылыстар, жаңа бір ізденістер, бұрын тіпті адам аяғы баспаған бір тың жағдайлар кездесуі мүмкін, ал енді ол жазу үшін, өнер адамы руханият үшін өте керемет қызық мүмкіндіктер деп ойлаймын. Сондықтан да кейінгі 30 жылда туған біздің әдебиетіміздегі, өнеріміздегі, жалпы руханиятымыздағы жақсы жауһар дүниелер менімше бағытты да айқындауға ертең септесетін болады, айқындап та жатыр және әдеби панорамада, неде, әлемдік панорамада өзінің орнын әлі өкінішке орай таппай жатырғанына мен өкінемін. Мен плагиаттың үлкенін сол осыдан 50-60 жыл бұрын сол кезде де көрдім. Сол Москвада бір екі ай стажировкада болып, Фариза Оңғарсынова апамыздың редакциясында істейтінмін. Сонда елді сағынып бір жазған әдемі дүниемді. Ол кезде мынандай орг техника жоқ, компьютер деген жоқ. Ол жақтың машинкасының бәрі орысша, сонымен қолмен жазған жалғыз ғана данамды Жалын баспа журналына әкеліп бергенмін. Сонымен Аллаху Акбар, баяғы Шәмші ағамыз айтпақшы, Шәмші ағамыз айтады ғой, ертеңгісін әндерімді алып редакцияға шығам, бірақ редакцияға жеткенше әндерім біраз жоғалып кетеді деп. Содан кейін жоғалумен кетті де, соның негізінде ол ағамыз үлкен повесть жазды, танымал қаламгер болды, мейлі бұйырғаны болсын. Ал енді плагиат мүмкін көп жағдай болып жатқан шығар. Біз мүмкін оны қадағалап, бақылай алмай жүрген шығармыз. Соны бір аңдып қадағалаудың да қажеті жоқ деп ойлаймын. Өйткені плагиатқа ұрынған автор өзі де шылдап бұны айтуға мәжбүр болады. Ал айтпай үндемесе, ол оның жасықтығы емес, менің ойлаймын, азаматтығы деп ойлаймын. Әдебиеттегі, өнердегі әр туынды, әр шығарма бір-бір бұлқыныс деп қарау керек. Егер автор жанында, туындатушы тұлғаның жанында, жүрегінде бұлқыныстар болмаса, ол келесі бір оқырманның, көрерменнің, жалпы халықтың жүрегіне, санасына жететіндей бұлқыныс туғызу. Өйткені ана бұлқыныстың мақсаты келесі бұлқынысты туғызу. Ал енді мен бұл әдебиетте, жалпы өзім ат қосқан осы әлемде стандарт дегенді жаным өте қатты жек көретін дүнием еді стандарт. Сондықтан да бірінші дүниемнің өзін сол анау Шерхан ағалар, Фариза апалар мақұлдағанда, мойындағанда қазақ әдебиетіне жас жаңа толқын келді, романтикаға келді деп 70-ші жылдары кәдімгідей қоңыраулатып үлкен баға берді осыған. Ал енді Мұзафар Әлімбаев ағам Мұхтар Әуезовтің сөзімен жыл келгендей жаңалық деп әрбір 10 жылдықтың басында келген бір нелерді бағалап отырады екен. 60-шы жылдардың анау сайын Мұратбековтер сол мысалы келген Әбіш Кекілбаевтар, Фариза апамыз келген толқынды солай деп бағаласа, 70-шы жылдың жыл келгенде жаңалығын бастап келді деп Мұзафар ағамыз бізге үлкен бір мәртебе, мінбер сыйлап кетті, иманды болсын. Міне осы солынан басталған осы жазушылық тенденция
izdeniz men standartlarga ülerdey karşı kaldı. Men sol жаңағы әжіп күжіп осы өмір тіршіліктің қалыптасқан несін бұза сөйлегенді жақсы көрдім. Бұны бір ғажабы оқырман түсінді, қызығып оқитын болды, айтып жүретін болды, тыңнан жазады, батыл ой айтады. Өйткені ол тыңға, батыл ойға бастайтын бірден бір бұлқыныс тепсіністің жаңағы тірегі солай болады, сол ұстаным болады. Жазушы қаламынан ажыраған күні, диқан кетпенінен ажыраған күні енді кетпен, образ ғой бәрі. Балықшы ескегінен ажыраған күні ол біткен күні деп есептелетін. Әрине, зейнетке шыққан диқан кетпенінде тастайды, зейнетке шыққан балықшы ескегінде тастайды. Ал енді біз үшін зейнет деген жоқ. Әрине, зейнеттік статусымыз бар, зейнеткерлік, зейнетақымыз бар. Бірақ жазушы, жазбагер, қаламгер үшін қаламы қолынан түскені дұрыс. Қалам қай күні түседі, анау қолынан әл кеткенде, тынысың біткенде, көзің жұмылып кеткенде түсіп кетуі мүмкін. Хокинг деген бір үлкен ұлы адам болды. Ол туралы бір керемет анықтауыш оқыдым, енді орысша айтылған анықтауыш. Великий разум, заключенный в слабом теле. Өзі байғыс кемтар болды. Арбада отыратын таңылып. Бірақ сұмдық кереметтей физика, философия, мынау ғарыштың заңдылықтарының бәрінің дамуын, адамзаттың дамуының болашағының бәріне жақсы көз жүгірткен адам. Сол сингулярность деген бір ұғымды айтты жаңағы. Қара тесік бар екен әр жерде, қара құрдым. Тесік демей ақ қояйықшы, қара құрдым. Соған көп нәрсе жұтылады екен. Меніңше ойлаймын, сол екі дүниенің табалдырғау деп ойлаймын. Сол сингулярностьқа барған кезінде уақыт кері қарай жүреді екен. Ал енді уақыттың кері жүретінін біз осы кезде біраз ғұламаларымыз жанталасып іздеп жатыр, кәдімгі алхимиктер сияқты. Қарапайым топырақтан алтын жасағысы келетін. Уақыт деген ол материя бар жерде, Алла тағаланың құдіреті бар жерде бір бағытқа жүріп жатқан нәрсе ғой. Мүмкін ана жақта, ана дүниеде басқаша уақыттың ұғымы болар, ол жақта тіпті уақыт та болмас. Ал енді сол жаңағы өзі ойдан ой шыға береді ғой. Сондай бір уақытты игеру мүмкіндігі болатын болса, мен жастық шағымның әр күнін, әр сәтін бастан аяққа түгел қайталар едім. Қуанышым бар, жылаған кезім бар, таяқ жеген кезім бар, құлап сүрінген кезім бар. Қайбір бәрі бір жарқын алаптан тұрады дейсің. Бірақ дегенмен де қазіргі мына өмірдің биігінен қарағанда әркімнің де өткен балалық шағы дегенмен бүкіл күңгірт бояуының бәрі жойылады да тек жарқын бір пейіштің кезіндей болып көзге елестейді. Соның әр сәтін қайттан бастан кешіредім де ең керек жерлерін аралдың, қазақтың табиғатының жерінің, адамдарының кеңпейілділігін, қайырымын, мейір шапағатын бәрін ұстап алып қалар еді. Өмір проблемадан тұрады. Үнемі жақсылық білемес, Алла тағала сынайды. Неше түрлі жағдаймен, қиын жағдайлармен сынайды. Оны солай сын екен деп қабылдаудың өзі үлкен ақыл парасаттың ісі. Біз ойбайлап, байбайлап атамыз, мен не жаздым, мынау не болды қалай деп. Жоқ, ар жағына шүкіршілікпен қарау керек. Өйткені басқа салған тағдырдың сынынан ешкім қашып құтылмайды. Ал енді сонда да болса, солай екен деп өмірді қиындатып, былыққа, ластыққа, қиянатқа, зорлыққа бастайтын әрекеттерді жамандар, сол жамандықты бүркемелеп, түнді жамылған, кешті жамылған ұрылар сияқты, қарақшылар, қылмыскерлер сияқты соның астарында істеп қалуға тырысады. Ол опа бермейді түбі. Құдайдың бір аты халық. Халықтан өткен сыншы жоқ, халықтан өткен зерек көреген жоқ. Халық бәрін біліп отыр. Бәрін көріп отыр, онан да арман қарай. Бірақ халық үндемеді екен деп, халық тым тырыс екен деп, ой, бәрі менікі дұрыс деп, Құдайды ұмыта беруге, аспан сый беруге, басықтыққа бара беруге болмайды ғой. Міне осындай құбылыстар бар біздің қоғамда. Сондықтан халық өзіне қызметші, ал халықтың қызметшісі халыққа қызметші. Осы шындықты жоғалтпай, адами ғана тұғырмен өмір сүрсе, адамның іш дүниесі таза болса, міне осы мәселе қоғамды өте әділетті, жақсы, сау, салауатты жағдайға жеткізер еді.